Құрметті достар, бүгін міне біздер іссапарға ауылдарды аралап шықтық. Жол бойына тоқтадық, амалсыздан, еріксізден. Мынау өздеріңіз көріп тұрған кезіндегі су арнасына сыймай жатқан Мұқыр өзені. Қазіргі жағдайы адам шошырлық. Яғни бұл жерде қазір адамға да, малға да ешқандай су жоқ, мал шетінде бір тамшы су жоқ деп айтсақ болады. Көріністі беретін боламыз сіздерге. Мінекей қазір біздер осы өзеннің үстіне салынған көпірде тұрмыз. Көпірдің де жағдайы өте нашар. Көп жерлерінің цементі кетіп қалған, көп жер сваркасынан кетіп қалған. Сол себепті ел ағалары, осы биліктің тетігін ұстап отырған азаматтар осы жағдайға назар аударып, осы судың келу жолдарын шешсе деген өзіміздің тілегіміз бар. Бұл тек қана біздің ғана емес, осы Айдархан, Мәшексай және сол ауылдардың құрамына кіретін барлық елді мекендердегі адамдардың жалпы мұң зары деп айтсақ болады. Сол себепті халықтың айтқандарына құлақ түріп, биліктегі азаматтар осы жағдайды оңынан шешсе деген жалпы біздің ұсынысымыз бар. Қазір назарларыңызға осы Мұқыр өзенінің қазіргі дәл қазіргі жағдайын көрсетін боламын. Көрермендер, жерлестер, міне біздер Мұқыр өзенінің бойына үстіне салынған көпірде тұрмыз. Екінші беті. Мінекей қазіргі жағдайы адам шошырлық деп бағана айттық. Мынаумен адам жүру мүмкін емес. Ешқандай цементі жоқ. Темірлерінің барлығы қақырап жатыр. Және қазіргі мына жай күйі көрсеңіздер болады. Мусорға айналған мына жерлер. Адамдар жайман жәутіктерін, шөлмектерін барлығын тастап кетеді. Әрине, бұлай су келмейтін болса, бұл жер қоқыс алаңына айналады сөзсіз. Және бұрынғы кезде арнасына сыймай жататын өзеннен ешқандай бір тамшы су жоқ қазіргі кезде. Сол себепті қазіргі адамдардың, тұрғындардың жалпы жағдайы су келмесе өте қиын бола бермек. Егер де осылай 2-3 жыл бойы су келмейтін болса, егер де бұл жаңа қала жерінен, енді туған жеріміз әрине жақсы көреміз, жанымыз ашиды, сол себепті айтамыз. Жалпы осы жердегі тұрғылықты халықтар басқа жаққа көшетін болады. Сол себепті ауылдардағы адамдардың жағдайын жасау үшін ең бірінші адамдардың жалпы мұң зарына құлақ түрсе биліктегілер. Жалпы су беру керек қалайда, су алып келу, жалпы судың жетуін қамтамасыз етіп, сол мәселелерді тезірек, тез арада басты мәселе етіп қойып, соны шешу керек. Өйтпесе мына жерде ешқандай тұрғын қалмайды, барлығы көшіп кетеді.